Армысыздар қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Абай облысындағы орман өрті 1100 гектар аумақты шарпыды. Қызыл жалынды сөндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Елді мекендерге қауіп бар ма? Алматының су айдындарында қауіпсіздік күшейді. Қала тұрғындары шомылу маусымында нен ескергені жөн. Төтеншеліктер ұсынысы сәлден соң. Алматылық оқушылардың емтихан тапсыратын уақыты белгілі болды. Қорытынды білім сынағы қай күнге белгіленді. Соңғы қоңырау қашан соғылады? Ақтөбеде жүргінші жолағында 8 жасар оқушыны көлік қағып өлтірді. Қайғылы оқиға жаңа қоңыс ауылында болған. Қатты соққыдан зардап шеккен бала ауруханаға жетер-жетпестен көз жұмған. Облыстық полиция департаментінің ақпарынша жол көлік оқиғасы бойынша қазір соталды тергеу басталды. 22 мамыр күні шамамен сағат 18:30 шамасында Ақтөбе қаласы жаңа қоныс ауылы Алматы көшесінің бойында 27 үйге қарама-қарсы жаяулар өткелінде Хондай акцент автокөлігінің жүргізушісі жасөспірім 8 жастағы баланы қағып кеткен. Нәтижесінде жасөспірім бала ауруханада қаза болып отыр. Осыған байланысты жол қозғалысының қатысушыларын, жүргізушілерді, жаяу жүргіншілерді жаяулар өткелін өту кезінде өте сақ болып, жол қозғалыс ережелерін қатаң сақтауға шақырамыз. Абай облысындағы орман өрті 1100 гектар аумақты шарпыды. Апат кеше ауыл станциясынан 7 шақырым жердегі құрғақ шөптің өртенуінен басталған еді. Ресейге қарасты аумақтағы қызыл жалын кейіннен Семей орманы мемлекеттік табиғи қорығына қарай тараған. Қазір оқиға орнында 2 әскери алаң құрылып, Абай және Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті мен жергілікті атқарушы орган өкілдері жұмыс істеп жатыр. Облыс әкімдігі өрттен елді мекендерге төнген қауіптің жоқтығын айтады. Дегенмен бұл аймақтардан адамдарды шұғыл шығаруға барлық қызмет дайын деп мәлімдеді. Жастаяған шақта құтқарушылар су айдындарындағы қауіпсіздікті күшейтті. Жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында олар тәртіп сақшыларымен бірлесіп рейд жүргізбек. Төтенше жағдайлар департаментінің дерегінше былтыр қаладағы су айдындарында адам өлімі тіркелмеген. 17 адам құтқарылып, қоғамдық тәртіп бұзған 63 адамға айыппұл салынған. Айта кетсек, Алматыда қазір 44 су қоймасы бар. Алматы облысында алтын ұрлаған азаматтар ұсталды. Пластикалық терезе арқылы үйге кіргені 26, 27 және 31 жастағы тұрғындар жалпы сомасы 4 миллион 170 мың теңгенің бұйымын қолды қылған. Қазір олардың барлығы қамауда. Сондай ақ күдіктілер Қонаев қаласының аумағындағы 4 ұрлық дерегі мен көршілес өңірдегі 3 жағдайға қатысы барын мойындап отыр. Конструктор ретінде кіргізілген көліктерді заңдастыру бойынша ақпарат алу үшін кол орталығы іске қосылды. Бірыңғай нөмір еліміздің 20 облысында жұмыс істеп тұр. Ішкі істер министрлігі олардың тізімін бүгін жариялады. Полицейлердің сөзінше легализация бойынша сұрақтар туындаса, көрсетілген нөмірлерге хабарласып, жауап алуға болады. Автобөлшек болып, Қазақстанға кіргізілген машиналарды тіркеуге өтініш, ішкі істер органдарының уәкілетті қызметкерлері берген көлік құралын тексеру актісі және техникалық картаның диагностикалық картасы қажет екенін айта кетейін. Мұндай көлік құралдары алғашқы тіркеген үшін алым 200 мың теңгені құрайды. Аталған автокөліктер тек Қазақстан аумағында қолданылу қажет. Және өзге тұлғаға тіркеуге рұқсат берілмейді. Автокөліктер заңдастыруға өтінімдерді екінші деңгейдегі банктердің мобильді қосымшалары арқылы беруге болады. Алматылық оқушылардың емтихан тапсыратын уақыты белгілі болды. Білім басқармасының өкілдері хабарлағандай, қорытынды экзамен 9-шы сынып түлектеріне 2-сі мен 13-ші маусым аралығында, 11-ші сыныптарға 5-сі мен 19 аралығында өтпек. Айта кетсек, биылдан бастап соңғы қоңырау 25-ші мамырда емес, жаздың 1-ші күнінде соғылады. Және бұл елдегі барлық білім ордасына қатысты. Білім басқармасының дерегінше осы жыл Алматыда 9-шы сыныпты 28 мыңнан астам оқушы, 11-ші сыныпты 14 мыңнан астам түлек бітіреді. Одан бөлек 270 мың бала жазғы демалысты лагерлерде өткізеді деп жоспарланған.
Алматыда қазынашылық қауымдастықтарының пленарлық отырысы өтті. Шараға Еуропа және Оңтүстік-Шығыс Азия елдерінен 21 мемлекеттің қаржыгерлері қатысты. Мәжілістің негізгі мақсаты – тәжірибе алмасу. Айта кетейік, PEMPAL мен PEMNA қауымдастықтары – мемлекетті қаржыны басқару саласындағы құнды платформа. Бүгінде еліміздегі қазынашылықта заманауи ақпараттық технологиялар қолданылады. Десе де бұл сала үнемі жетіліп дамуды талап етеді. Тәжірибе қазынашылық жүйелеріндегі ақпараттық жүйелердің дамуы, тәуекелдерді басқару, тағы да басқа салаларды қамтиды. Қазынашылық қызметтерінің барлық мемлекеттерде енді мақсаты бір, ол мемлекеттік бюджеттің атқарауын қамтамасыз ету, және мемлекет қаржысын, мемлекет қаржысын алушыларға жеткізу. Супербол спорттық реалити шоуының екінші маусымы жалғасуда. Жобаны ұйымдастырушылар бүгін Алматыға келіп, дарынды жастарды іріктеуден өткізді. Елімізде бұрын соңды болмаған бірегей жоба 4 мамырда басталды. Футбол бапкерлері бүгінге дейін еліміздің 9 өңірін аралап, үздік деп танылған 10-15 баладан таңдап алған. Олар 4 маусым күні болатын финалдық бәсекеде бас қосады. Жас таланттардың қарым қабілетін елімізге танымал Давид Лория мен Самат Смақов секілді футбол мамандары бақылайды. Қатысушылар арасынан 25 жас футболшы іріктеліп, ұлттық құраманың қатарына өтеді. Елімізде футболға деген қызығушылық жыл санап артып келеді. Өткен жылға қатысушыларға қарағанда олардың саны биыл екі есе көп. Дарынды балалар бар, тек оларға бағыт көрсетіп дайындауымыз керек. Үздіктеп танылғандар ұлттық құрама базасына өтеді. Бұл енді кімнің де болмасын арманы деп ойлаймын. Талап бойынша кастингке 16 мен 25 жас аралығындағы футболды жаны сүйетіндер қатысалады. Бүгін өз бағын сынауға 3,5 мың адам тіркелген. Олардың арасында тек Алматыдан ғана емес, қалаға жақын елді мекендерден арнайы келгендер де бар. Екінші жыл кетіп баратыр, алдыңғы жылда қатысқам. Алдыңғы жыл екінші турға өтіп, өтпей қалғам. Бұйырса, осы жыл өтемін деген үміт бар енді. Футболист болу бала кездегі арман. Футболды өзім 6 жасымнан бастап ойнаймын. Анда торда футбол ойнап өскен ғой екен. Мышанда лигаларда ойнап сөйтіп. Өзім дос балаларымды айтты, барайық деді. 16 жасымнан бастап деді. Өзім 16-тамын. Сосын көрейік деді. Кастингқа екінші рет келіп тұрмын. Өйткені мен 5-5 ойнап, Минкеде ойнағанбыз. 11-11-де екінші турға өткен кезде опыт жетпей алып, кішкене өте алмай қалдым. Биыл ойнадым, бәрі жақсы өтті. Иншалла бұйырса өтемін деп ойлаймын. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.